Сәлеметсіздер ме балалар? Ой қиялымызбен саяхаттап көрейік. Суретке қарап, Алдарбайдың қиял ғажайып ойларымен саяхат жасаңыздар. Алдарбайдың ойынша, күшік тақтаға жасып жатыр, теңізде дельфиннің үстіне мініп жүр. Қалай ойлайсыңдар, қайсысы шындыққа жақын? Бұл өтіріктердің зияны бар ма? Өтірік өлеңнің мазмұны өмірде болмаған, қиял ғажайып оқиғаларға толы болады. Өтірікке құрылған ертегі көп. Мысалы, тазша бала, алдар көсе, өтірік айтудың нағыз шебері. Қазіргі ақындар шығарған күлдіргі, қиыннан қиыстырылған өтірік өлеңдер көбінесе балаларға арналып жазылады. Өтірік өлеңдер тақырыпқа құрылған, күлкілі оқиғаға толық халық шығармасы. Өтірік өлеңдер көбінесе балаларға арналып жазылады. Әдебиеттік оқу пәні 96-шы сабақ. Өтірікшілер еліне саяхат. Халықта ұшқыш кілемім. Оқу мақсаттары: сөйлеу барысында мақал-мәтелдерді, өлең жолдарын, нақыл сөздерді, шешендік сөздерді және вербалды емес тілдік құралдарды қолдану. Шығарманың тақырыбы және негізгі ойды анықтау. Автордың ойын мәтін деректерінен келтіре отырып дәлелдеу. Таныс мәтінге жаңа кейіпкерлер қосу. Жаңа сюжеттер енгізу. Өлең жазу. Сабақтың мақсаты: автордың ойын мәтін деректерінен келтіре отырып дәлелдейді, сөйлеу барысында мақал-мәтелді қолданады, мәтінге жаңа кейіпкер қосып, өлең құрастырады. Қалықта ұшқыш кілемім. Астымда ұшқыш кілемім, үстінен өтті міленің, шоршып ойнақ салады дельфин мен түленің. Көз салып мендей балаға, арыстан тұр далада, қолтырауын қорылдап, ұйықтап жатыр жағада. Топырағы тоңбайды, жапырағы солмайды, өткені бұл өңірде қыс атымен болмайды. Керік көлге қарады, кекілін кері тарады, қонжық қозы бүлдіріп, қол ұстасып барады. Көнеден жеткен кезеді, зілмен піл түзді кезеді, мені де ала кетші деп, қол созды қоян көжегі. Қабылап бала тілегін, қалықта ұшқыш кілемім, сен ұшқан сайын әлемнің көп сырын білемін. Сөздік: түлен, итбалық, зіл, мамонт. Дескриптор: мәтінге сәйкес нақыл сөзді табады, 1 балл, әңгімелеуде нақыл сөзді қолданады, 1 балмен бағаланады. Топтық жұмыс: бірінші топ, өтірік өлеңді тыңда, өзіңде 1 ауыз өтірік өлең құрастырып көр. Егер де тапсырманы орындасаң, дескриптор арқылы бағаланасың. Өтірік өлеңді тыңдайды, 1 балл, өтірік өлең құрастырады, 1 балл. Екінші топ, зерделеп оқы. Өлең шумағының ұйқасын әріппен белгіле. Қабылап бала тілегін, қалықта ұшқыш кілемім, сен ұшқан сайын әлемнің көп сырын ұғып білемін. Бірінші жол А. Екінші жол қалықта ұшқыш кілемім. Міне осындай етіп әріптермен белгілей бересіздер. Дескриптор: үзіндіні түсініп оқиды, ұйқасты әріппен белгілейді, 1 балмен бағаланады. Үшінші топ, қорытындыла. Женяның орнында болсаң, не тілер едің? Өтірік айтып қиялдай білу қызық. Өтірікті құрастыру үлкен шеберлік. Өтірік өлеңдер болашақ туралы арман қиял. Дескриптор: өтірік өлең туралы өз көзқарасын білдіреді, 1 балл, кейіпкердің образына еніп, тілегін айтады, 1 балмен бағаланады. Бірінші тапсырма: берілген өлең шумақтарын тақырыптармен сәйкестендір. Арыстан мен қолтырауын, дельфин мен түлен деген 2 тақырып бар екен. Енді шумақты оқып көрейік. Қай тақырыппен қай шумақ сәйкес келеді? Астымда ұшқыш кілемім, үстінен өтті міленің, шоршып ойнақ салады дельфині мен түленнің. Бұл шумақ дельфин мен түлен туралы айтып тұр. Яғни, дельфин мен түлен деген тақырып сәйкес келеді бірінші шумаққа. Көз сап мендей балаға, арыстан тұр далада, қолтырауын қорылдап, ұйықтап жатыр жағада. Бұл арыстан мен қолтырауын тақырыбы сәйкес келеді бұл шумақ. Бұл шумаққа арыстан мен қолтырауын
тақырыбы сәйкес келеді. Ал қане балалар, дұрыс па екен қарап көрейікші? Өте жақсы, дұрыс екен. Егер де балалар сіздер де осындай қылып белгілесеңіздер, дескриптор арқылы бағаланасыздар. Үзіндіні түсініп оқиды, өлең жолдарын тақырыппен байланыстырады. 1 балмен бағаланасыздар. Екінші тапсырма. Берілген өлең жолдарының жалғасын тап. Топырағы тоңбайды, жапырағы солмайды. Өйткені бұл өңірде қыз атымен болмайды. А. Яғни мынау өлең жолы сәйкес келеді екен. Дескриптор. Үзіндіні түсініп оқиды, өлең жолын толықтырады. 1 балмен бағаланасыздар. Үшінші тапсырма. Өтірік өлең жолдарындағы негізгі ойды анықта. Қабылап бала тілегін, халықта ұшқыш кілемім, сен ұшқан сайын әлемнің көп сырын ұғып білемін. Негізгі ой әлемнің сырын ұғынуға шақыру. Дескриптор. Үзіндіні түсініп оқиды, өлең жолдарындағы негізгі ойды анықтайды. 1 балмен бағаланады. Үшінші тапсырма. Өлең жолдарын қалай толтырар едің? Яғни, көп нүктенің орнына сөздерді қоюымыз керек. Көнеден жеткен кезеді, зілмен піл түзді кезеді. Мені де ала кетші деп, қол созды қоян көжегі. Қабылап бала тілегін, халықта ұшқыш кілемім, сен ұшқан сайын әлемнің көп сырын ұғып білемін. Сіздер де осындай қылып жазсаңыздар, балалар, дескриптор арқылы бағаланасыздар. Шығарманы түсініп оқиды, өлең жолдарын толықтырады. 1 балмен бағаланасыздар. Үй тапсырмасы. Өтірік өлеңдегі адамның арманы тақырыбына қысқаша ойыңды жаз. Өтірік айтудың зияны туралы мақал-мәтелдерді жаз. Сабақтың соңы. Мен үшін қиын болды, менің жетістігім мен үшін құнды болды. Міне балалар, өздеріңіз кері байланыс бере қоясыздар. Балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.